Өскемендік ғалым есту қабілетін айрылған қазақ тілді балалардың сөйлеуін дамытатын әдістеме ойлап тапты. Арнайы маманнан сабақ өтетін балалар қазірдің өзінде жақсы нәтиже көрсетуде. Фатима Тілейханқызы рет-ретімен. Ерекше әдістемені жоғары білікті логопед-дефектолог Рауан Байчинов әзірледі. Ғылыми жоба 2018 жылы басталған. Бүгінгі таңда 86 балаға зерттеу жүргізілді. Олардың жетеуі дыбыстармен сөйлеуді қабылдау, дыбысқа еліктеу сөз тіркестерімен қарапайым сөйлемдер атты төрт кезеңнен тұратын қайта оңалтудан өтуде. Жоба авторының айтуынша әдістеме 3 жастан 7 жасқа дейінгі балаларға арналған. Кахлер имплантация, ол жаңағы ішкі құлақ қуысына орнатылады, сырттан жаңағы жеткен информацияны миға тасымалдайды. Сол арқылы, қысқаша айтқанда, жаңағы бала қоршаған ортадағы дыбыстарды жаңағы ести бастайды. Бірақ ол естіп, қабылдап, ажырату үшін тағы айта кету керек, ол баламен міндетті түрде ұзақ уақыт, жүйелі түрде жұмыс жасалу қажет. Сөйлеу тілін осы кохлеар имплантациядан кейін есту қабілетін дамыту одың негізгі ретінде жаңағы интонациялық құрылымды алуға болады. Интонациялық құрылым барлығының фундаменті деп айта аламыз. Рауан Байчинов бүгінде балалар осы әдіс арқылы сөйлем құрап, сөйлеп жүргенін айтады. Ал 2 жыл бойы арнайы әдістемемен үйреніп жүрген Айша есімді балақай дыбыстарды жеңіл қабылдап, жақсы ести бастаған. Мен балам 5,5 жаста, ата Айша. 2 жасында біз кохлеарный имплантация істегенбіз. Өйткені құлағын ашар естіген. 4-ші степ нейросенсорны туға оқыс болған. 2 жасынан бастап операция дегеннен кейін біз баламызбен логопедпен айналса бастадық. Баламызды развивать ете бастадық. Біздің қаламызда қазақша сөйлейтін сурдопедагогтар болмады. Ол кезге таман. Сондықтан біз Алматы, Астанаға баратын, сабақтар алатынбыз. 2 жыл бұрын біз Рауан Төлханышпен жұмыс істей бастадық. Ол кісі сурдопедагог және логопед. Өзінің методикасы бар. Сол методикасы бойынша біз сабағымызды аптасынан шүрет өтеді. Результаттары жақсы, баламыз сөйлейді, түсінімі бар. Қазір 5,5 жаста, 7 жасқа дейін ойлаймыз кәдімгі өзінің сверстниктарын қуып жетіп, кәдімгі мектепке барамыз деп үміттенеміз. Ғалымның тың бастамасы авторлық құқықпен қорғалатын арнайы куәлікке ие болған. Жобаны дайындауда ақыл кеңесін айтып, бағыт-бағдар берген педагогика ғылымдарының кандидаты Күлшария Көккөзова. Осының жобаның ерекшілігі ол қазақ тілінің ерекшіліктерін мен санасып отырып, ана тілін не сүйені отырып, балаларды кохлеарный импланттан кейін оңалту және дамыту. Сол ең біздің қажетті осы неміз. Мағынасы. Мен бақытты ұстазмын деп өзімді санайым. Осы Өскеменде, Шығыс Қазақстанда, әр мекемелерде, қазақ недердің бөлмелерінде отырған мен шәкірттерім, қазақ баладарын оңалтып жатқан деп. Енді айтамыз ғой, тағы да қазақтың сөзі бар, ұстазың несі өмірі шәкірттермен мәңгілеп. Жоба аясында 2 жыл ішінде қаншама бала жан-жақсы зерттеуден өтті. Балалар сөйлесудің әртүрлі әдіс-тәсілдері бойынша топтарға бөлінген. Дауыстың интонациялық құрылымдарын зерттеу арқылы да жүйелі жұмыстар жүргізілді. Фатима Тілейханқызы, Лейла Слембекова, Асхат Ортыбаев, Алтай Ақпарат.